Петропавл Қызылорда және Алматы Петропавл бағыты бойынша жүретін пойыздарда рейд өткізілді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет пен көлік бақылау инспекциясының қызметкерлерінің бірлесіп өткізген шарасы адал жол жобасы аясында ұйымдастырылды. Пойыз жолаушыларының құжаттары мен билеттерінің болуы, жол серіктерінің оларға сапалы қызмет көрсетуі мен әр вагонда дәрі қобдешасының болуы. Қала аралық қатынайтын пойыздарға осындай талап қойылады. Көлік бақылау инспекциясы мен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет агенттігінің қызметкерлері Петропавл Қызылорда және Алматы Петропавл бағытында жүретін пойызбен жолға шығып рейд өткізді. Тексеріс өтті. Тексерісте құқық бұзушылық ештеңе ешқандай орын алған жоқ. Бәрі өзінің заңына сәйкес. Басқа толтыратын нені жоқ. Неге жолаушының несін орындап, міндетімізді өзіміздің мойнымызға артылған несін ақтаймыз. Тексеріс барысында билетсіз жүргендер анықталған жоқ. Алайда жүк тасымалдау талабының бұзылуы анықталды. Нәтижесінде Алматы Петропавл пойызының жол серігінің атына әкімшілік материал толтырылып, ескерту жасалды. Осылайша тексерушілер жыл басынан бері 23 жолаушы пойызын бақылауға алып, 13 әкімшілік іс қозғады. Әсел Оразбаева, Айман Күзембаева, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.